12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде өзекті мәселе бағдарламасы. Эфир тізгінде мен Әсел Бақберген қызы. Дені сау ұрпақ, ұлт болашағы. Сондықтан да біз ана мен баланың денсаулығына аса мән беруіміз керек. Бүгін біз осы турасында әңгімелесетін боламыз. Олай болса, студия қонағымен таныс болыңыздар. Ақтөбе облыстық денсаулық сақтау басқармасы ана мен бала денсаулығын қорғау вакцинамен қамтамасыз ету бөлімінің маманы Ағзер Сүлейменова біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз, Ағзер ханым. Уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Алдымен алғашқы сауалым, адам папиллома вирусы дегеніміз не? Осы жөнінде анықтама беріп кетсеңіз. Рахмет, Әсел Бақбергенқызы. Қазіргі заман өте өзекті мәселесі болып тұр. Бұл басында таныстыра кетейін, да, адам папиллома вирусы деген не. Адам папиллома вирусы дегеніміз бұл адамның терісін, сонымен қатар шырышты қабағын зақымдай отырып, ауыр жағдайдағы дерттерге душар ететін бір вирустардың тобы. Яғни оның нәтижесінде жатыр мойны обырын әкелуі мүмкін, сонымен қатар басқа да онкогенді ауруларды туғызуы мүмкін. Жатыр мойны обыры бұл негізінен Қазақстанда жиілігі бойынша екінші орында тұр. Яғни негізінен 25-44 жас аралығындағы әйел адамдарда жиі кездеседі. Яғни Қазақстан бойынша жыл сайын жатыр мойны обырының 1900 жағдайы тіркеліп отырады екен. Бұл яғни күніне 5 жаңа жағдай тіркеледі деген сөз. Жатыр мойны обырының өлім көрсеткіші де айтарлықтай жоғары деп айта аламыз. Өткені жыл сайын бұл дерттен 600-ге жуық әйел ғана көз жұмып отырады. Яғни күніне 2 әйелден көз жұмады. Сондықтан бұл өзекті мәселелердің бірі. Сондықтан жатыр мойны обырының алдын алу мақсатында Қазақстан Республикасының ұлттық егу күнтізбесіне бұл жатыр мойнына қарсы егу жоспарланып отыр. Яғни негізі бұл әлемнің 135 елінде жатыр мойнына обырына қарсы екпе жұмыстары жүргізіледі екен. Яғни олардың ұлттық егу күнтізбесі жоспары негізінде. Кейбір елдерде қыз балаға ғана емес, сонымен қатар ұлдарды да егу жоспарларында бар. Яғни көп елдер бұрын енгізген адам папиллома вирусына қарсы екпе бұрын бастап кеткен елдерде 90%-ға дейін бұл вакцина нәтижелігі дәлелденіп отыр. Яғни 90%-ға дейін инфекциялену деңгейі төмендеді. Сонымен қатар обыр алды жағдайлар, сонымен қатар жатыр мойны обырының деңгейі 90%-ға дейін түскені олар жаңағы үлкен бір дәлелдеп отыр. Бұл елдерде жаңағы айта кетсек жаңағы Австралия, Бельгия, Ұлыбритания, Швейцария, Швеция, ақш, Нова Зеландия деймін, жаңа Зеландия елдерінде бұл әлдеқайда ерте енгізілген. Соның нәтижесінде оларда әйелдер арасында жатыр мойны обырының тіркелу өте төмен жағдайда. Ал біздің орта азиялық елдердің арасында Армения, Грузия, Молдова, сонымен қатар көршілес Өзбекстан, Түркменстан, Қырғызстан елдерінде бұл ұлттық егу күнтізбесіне енгізілген екен. Қазақстан Республикасының министрлігінің бұйрығы бойынша адам папиллома вирусына қарсы екпе жұмыстары ағымдағы жылдың күз айында егу жоспарлануда. Яғни екпеге 11 жастағы қыздар жатылады. Вакцина есімі Гардасил, аты Гардасил, ақшын өндірілген өнімі 4 валентті дейміз. Неге 4 валентті? Өйткені бұл адам папиллома вирусын тудыратын вирустардың неғұрлым онкогенді түрлері бар. Ол 6, 11, 16, 18. Яғни осы күзде пайдаланатын Гардасил вакцинасы именно осы 4 онкогенді түрінен қорғайтын вакцина болып табылады. Вакцинаға неге 11 жастан деп сұрақ болуы мүмкін ата-аналарда? Өткені негізі адам папиллома вирусы оның 200-дей түрі бар. Ол қоршаған ортада өте кең таралған. Ол адамның адамға жаңағы қатынасы арқылы берілуі мүмкін, да, қолмен. Осы жерде сұрайын деп едім, адам папиллома вирусы қалай жұғады және оның қоздырғыш күші қандай, қандай аурулардың немесе инфекциялардың салдарынан жұғады деген мәселе туындайды. Өте керемет сұрақ. Әсел Бақбергенқызы, адам папиллома вирусының қоршаған ортада айтылып өткен 200-ден астам түрі бар. Оның барлығы жаңағы қол арқылы берілуі мүмкін, да, жаңағы тырнақтың астында олар ұзақ мерзім сақталады. Сонымен қатар екінші жолы бұл қатынас арқылы, жыныстық қатынас арқылы. Яғни 11 жаста
адам пубертант кезінде, сол кезде қыз баланың жыныстық дамуы басталады. Иммунитет осы жаста қалыптасады. Сондықтан 11 жастағы екпе алған нәтижесі өте жоғары нәтиже көрсетеді. Екпе алғандар. Сондықтан 11 жастағы қыз балалар, Ақтөбе облысы бойынша ақпарат айта өтейін, 8245 қыз бала бар екен 11 жастағы. Күз айында Қазақстан Республикасы осы Ақтөбе облысына 16490 доза жеткізілгелі жатыр жоспарда. Яғни вакцинация екі этапта өтеді 11 жасында, содан кейін 6 айдан кейін екінші этап ревакцинация. Сондықтан бұл алғаш рет Қазақстан Республикасының ұлттық күнтізбесіне енгізілген. Биыл бұйыртса осы күз айында басталады. Жаңа өзіңіз жоғарыда атап өткен ауру түрлері қазіргі таңда жасарып келе жатқаны мәлім. Бұған енді экологиялық себеп дейміз, немесе адамның тамақтануына байланысты деген сияқты біз түрлі жағдайларға байланыстырамыз. Дегенмен жас аралығы туралы айта кетсеңіз, статистика статистика, Қазақстан Республикасының статистикасы бойынша негіз жатыр мойын обыры көбіне 25-44 жас аралығындағы әйелдерде жиі кездеткен. Бұл жиілік бойынша жатыр мойын обыры екінші орында тұр. Бірінші орында әрине бұл сүт безінің обыры. Екінші орында бұл жатыр мойын обыры. Бұл адам папиллома вирусы тек қана жатыр мойын обырын ғана тудырмайды. Ол сонымен қатар ауыз жұтқыншақ, жатыр мойын сонымен қатар жыныс мүшелерін, тік мүшелерінде обырына әкелуі мүмкін. 95 жағдайда жатыр мойын обырының анықталғанында, 95 жағдайда бұл жатыр мойын обырын тудырған адам папиллома вирусы екен дәлден отыр. Ал аурудың алғашқы симптомдарын қалай бақылаймыз, қалай білеміз? Бұл өте жаңағы симптомсыз өтеді деп айтуға болады. Бірақ сонымен қатар айта кететініміз, учаскелік гинеколог дәрігерлері әйел адамды скринингке шақырады. Сондықтан бұл жатыр мойын обырын алдын алудың бірден бір жолы бұл әрине уақытылы скринингте өту. Сондықтан өзінің жаңағы учаскелік дәрігеріне жылына бір рет қаралып тұру, осының барлығы жатыр мойын обырын алдын алуына үлкен бір септігін тигізеді. Қазір көбінесе енді әйел адамдар көбі жұмысы бар, үйдегі тұрмысы бар, сондықтан көп өзіне уақыт бөле алмай жататын жағдайлар болады. Сондықтан асқынған күйінде баруы мүмкін. Сондықтан ерте алу, ерте емдеу, ерте диагностикалау бұл жатыр мойын обырын санын әлдеқайда төмендетуге септігін тигізеді. Сондықтан әйелдерге сол айтатын кеңесіміз, уақытылы өзіңіз учаскелік дәрігерлеріңізге қаралып тұруын сұралады. Жасыратын жағдай емес. Көптеген қала тұрғындары, әсіресе әйелдер қауымы дәл осы гинекологиялық бағытқа келген кезде, дәрігерге қаралу мәселесіне келген кезде жауапкершіліктен қашатын секілді. Мәселен, енді жүктілік кезінде, жүктілікке босанғанға дейін дәрігердің қаралуында болады да, кейін босанғаннан кейін кейінге қалдырып кетеді мысалға. Одан кейін ол нәрселер денсаулықта асқынудың белгілері пайда болып, салдары өте өкінішті жағдайға әкеліп соғуы мүмкін. Өте дұрыс айтасыз, Асел Бақберген. Біз әр анаға жаңағы жүктілікті жоспарлағанға дейін айтамыз, егер организміңізді толық тексеріп алыңыз, қандай да бір инфекциялық ауру болса, одан толыққанды емделген дұрыс, организмде жаңағы дәрілендіріп, витаминдер ішіп, фолий ішіп, сондықтан организмді дайындау керек. Өйткені дені сау анадан дені сау ұрпақ дүниеге келіп, сондықтан Қазақстан Республикасының алға қойған мақсатын сол бірі, болашағымыздың кепілі бұл дені сау ұрпақ, жаңағы бәсекелі. Сондықтан аналарға сондай үлкен бір кеңес беріп жатады әрине дәрігерлер тарапынан. Бірақ сонымен қатар бала туу жиілігін арасында бір сақтап өткен организмге қалпына келу керек, сонымен қатар демалу керек. Сол бойынша әрине учаскелік дәрігерлер, учаскесіндегі әйелдер, адамдар осындай ақпараттық жұмыстар жүйелі түрде жүргізіліп тұрады әрине. Ал енді екпе алмаған жағдайда оның салдары қандай болуы мүмкін? Мәселен, жүктілік кезінде де бала дүниеге келгеннен кейін әйелдер қауымы кейде екпеден бас тартып жатады, балаға да өзіне де. Салдары қандай болуы мүмкін? Айта кетейін, негізгі Қазақстан Республикасы ұлттық күнтізбесінде енгізілген барлық екпелер негізі ата-ананың рұқсатымен әрине енгізіледі, беріледі. Бірақ айта кететін жағдай, соңғы уақытта жаңағы әлеуметтік желілерде тез ақпараттар
өте кейін таралып, да, оның зиянды әсерлері, сондықтан көп ата-аналардың тарапынан осы вакцинаға деген сенімсіздік өте көп болған. Нәтижесінде бізге бәрімізге белгілі, өткен жылы қызылша бойынша бір бас көтерді осы ауру. Қалан сыртында Чайка санаториясында базасында 200 орындық ашуға, стационар ашуға бір мәжбір болдық. Өйткені балаларын саны өте көп болды, сонымен қатар үлкендерде ауырды. Ауыр жағдайда өтті. Өйткені соңғы кезде осы екпеден бас тартқандар саны көбейді. Ұжымдық иммунитет деген ұғым бар. Ұжымдық иммунитет болмағандықтан балалар бір-біріне жұқтырып, оны жұқтырғыш коэффициент өте жоғары. Яғни ауа тамшы арқылы берілгесін, ол өте тез жұғады. Сондықтан вирус енді көп балдарда өзін немесе қосалқы аурулары бар балаларда өте ауыр жағдайда өтті. Көзін зақымдану, есту, құлақ жүйесін зақымдану, оны ең бір қауіпті жағдайын айта кетейік болады. Бұл панэнцефалит деген, бұл кейін шығу мүмкін алыс бір отдаленные последствия дейді. Бірнеше жылдан кейін өзін бір теріс жаңағы дамуына бір ақау келіп тудыратындай бір жағдай болуы мүмкін. Сондықтан біз ата-аналарға айтамыз, бұл вакциналар негізі жұмыс жасайды. Бұл вакциналардың әлемнің барлық елдері пайдаланады. Көп вирустық инфекцияларды осы вакцинамен жүгендеуге болады. Сондықтан ата-аналарға айтатынымыз, бұл вакцина, бұл инфекциялар туғанына бір 100 жылдай болған. Бұл екпен біз де алғанбыз, біздің ата-аналарымыз да алған. Сондықтан қазіргі таңда біз әрине иммунитет бар, бірақ соңғы балдарда иммунитет жоқтығынан осындай бас көтерді. Сонымен қатар қазір жағдай көкіш ауру, көкжөтел деп атамыз, ол да тіркеліп жатыр, менингит аурулары. Осының барлығы дер кезінде ата-аналарының балаларына деген осы екпеден бас тартуы негіз болып тұр. Расымен де сөзіңізге тоқтай қосылам. Медицина бұл ғылым, ал ғылым бұл дәлелденген нәрсе. Ал ата-аналар дәл осы вакцинаның екпенің әсерінен балаларымыз ауруға шалдықты деп медицина мамандарын, одан қалды препараттарды кінәлап жатады. Ал дәл осы жағдайда түсіндірме жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Сол жөнінде айта кетсеңіз. Түсіндірме жұмыстары бізде әр поликлиникада, әр емханада өзінің әлеуметтік желілер сайттар болады. Ол сайттарда міндетті түрде иммунолог дәрігерлері, инфекционист дәрігерлері, педиатр дәрігерлері міндетті түрде ақпарат беріп отырады. Енді қазір ата-аналарға айтатынымыз, бұл жалған ақпараттарды әлеуметтік желілерде жүктейтін, олар дәрігер емес деп айта аламыз. Біріншіде олар дәрігер емес, олар инфекционист дәрігер емес, олар иммунолог дәрігер емес, олар педиатр емес, олар вирусолог емес. Сондықтан теріс ақпаратқа сенбей, бұл Қазақстан Республикасына қандай да бір баланы жаңағы мүгедек қылдыру, ол ондай үкіметке деген бұл енді орысша айтайық невыгодно. Өйткені тиімсіз. Өйткені болашақта мүгедектігі бар бала Қазақстан Республикасының дамуына ешқандай үлес қоса алмайды. Керісінше оған мүгедектік жаңағы ақшалар төленеді, ата-анасына төлеу керек. Сондықтан бұл енді қатты айтылған болар, бұл мемлекетте үлкен бір жүк болады. Сондықтан Қазақстан Республикасының мақсаты, саясаты мүлдем ондай емес. Елімізге бізге дені сау, салихалы, салауатты, ақылды ұрпақтар керек. Сондықтан бұл теріс мәліметтерге, енді 21-ші ғасыр деп айтамыз, ата-аналарға сенбеуіңізді сұраймыз. Болашақта бұл балалар олимпиадалық ойындарға барады, да, жарыстарға барады, спорттық жарыстарға. Шетелдіктер жаңағы осы екпе картасыз бұл балаларды қабылдамайды. Сондықтан біз бұл болашақта балаларын жаңағы болашақта жолын жабатын бір себеп болады деп айта аламыз. Өйткені көп балалар қазір екпе алмағандар шетелдік олимпиадаларға, спорттық ойындарға қатыса алмай жатыр. Өкінішке орай. Түсінікті. Дені сау ұрпақ, ұлттың болашағы деп айтып жатырмыз ғой. Дей тұрғанмен енді түрлі жағдай болады. Кейбір балалар патологиялық аурулармен туылып жатады. Ондай жағдайда екпе беру мәселесі қалай болады? Кейінге шегеріле ме, әлде мүлдем берілмей ме? Керемет сұрақ, Әсел Бақтыбергенқызы. Негізі әр екпе алар алдында педиатр дәрігер баланы толыққанды тексереді. Қазіргі жаңағы тамағын тексереді, температурасын тексереді. Егер бала толық сау болып шықса, оған жаңағы рұқсат беріледі. Ата-анасының рұқсаты алынады. Сондықтан жаңағы медбике процедурный кабинетте прививкасын береді. Ал егер бала қазіргі таңда бір жедел респираторлық аурумен алып тұрса, бір жедел, онда уақытша медициналық
отвод дейді, медициналық шектеу берілет. Яғни баланы 2-7-ге дейін емдеу тағайындалып, толыққанды ем алғасын ғаны шақырып қайтадан екпе беріледі. Сонымен қатар, әрине, баланы туа біткен бір ақаулары болу мүмкін, онда тоже медициналық шектеу олады, бірақ ол медициналық шектеуді әр поликлиника тарапынан комиссия құрылу керек. Бұл медициналық шектеу негізді ме, негізсіз бе? Өткен қазір бәрімізге белгілі, өте көп жеке медициналық кабинеттер ашылды. Сондықтан жеке кабинеттердің дәрігерлерінің, невропатолог дәрігерлерінің тарапынан өте көп медициналық шектеу беріледі. Негізі бұл медициналық шектеу қарсы көрсетілім емес жағдайда болып жатады. Сондықтан бұл әр жағдай поликлиникада жаңағы комиссионы дейді, комиссион бар, қарастырылуы мүмкін керек. Сондықтан, сосын комиссия мүшелері сонда шешет бұл медициналық шектеу ме, әлде керісінше бұл баланы егу керек өткен, бұл баланы өзінің қосалқы аурулары бар, бұл мына вируспен ауырса, оның жағдайына үлкен бір нұқсан келтіру мүмкін. Сондықтан, біз баланы денсаулығын алдын ала қорғау керек біз вакцинамен. Екпе алу бұл өте бір маңызды, адам денсаулығы үшін маңызды, бұл денсаулық сақтау шараларының бірі болып табылады. Ал препараттар жөнінде айта кететін болсаңыз, қай елден келеді, және де олардың берілуі қалай болады, және одан кейін, екпе алғаннан кейінгі адамның денсаулығында қандай өзгерістер болуы мүмкін? Бұл былай, әр вакцина сатып алдында, бұл денсаулық сақтау министрлігінің тарапына үлкен бір әрине тексерістен өтеді, барлық сатып алынатын екпелер бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау саласындағы барлық зиянсыз, сапалы екен құжаттамалары дәлелденген препараттар, яғни бұл препараттарды әлемнің 135 елдер пайдаланады. Сондықтан кейбір елдерде бұл адам папиллома вирусын айта кетсек, бізге Қазақстанға алғаш рет енгізіліп жатса, басқа елдерде бұл 15 жылдан бері егіліп келе жатырған препараттар. Сондықтан шетелдіктердің, көрші елдердің тәжірибесіне сүйене отырып, олардың тиімділігін ескере отырып, Қазақстан Республикасы министрлігі осы тиімділігі жоғары қауіпсіз препараттарды әрине сатып алынады. Гардасил деген препарат бұл өндірушісі Америка Құрама Штаттары. Гардасил, яғни басқа да препараттар, бұл әрине барлық препараттардың өзінің сертификаты бар. Әр препарат өзінің дүниежүзілік сақтау деңгейінде өзінің тиімділігін дәлелденген, содан кейін ғана оны жаңағы өндіруге рұқсат беріледі, оны таратуға. Сондықтан барлық препараттар бұл үлкен бір тексерістен, үлкен бір сүзгіден өтеді. Клиникалық зерттеулерден кейін ғана пайдаланады. Өзіңіз айтып өткен Гардасил препараты бұл адам папилломасы вирусының алдын алуға арналған вакцина түрі. Гардасил ол 4 валентті вакцина. Неге 4 валентті деген сұрақ болуы мүмкін? Яғни адам папилломасы вирусының онкогендігі жоғары 4 валентті түрлері бар. Ол 6 валентті, 11 валентті, 16 валентті және 18 валентті түрлері. Бұлар онкогендігі жоғары болып табылады. Сондықтан қазіргі таңда күзде пайдаланатын Гардасил вакцинасы осы 4 онкогенді адам папиллома вирусын түрінен қорғайтын вакцина болып табылады. Бұл елімізде алғаш рет берілейін деп жатқан вакцина ма, әлде осыған дейін беріліп келді ме? Оған дейін пилоттық жобада 10 жыл бұрын пайдаланылған бұл вакцинада. Пилоттық жобада Атырау облысы, Павлодар облысы, Ақмола облысы және Алматы қаласының жас өспірімдеріне егілген болатын. Бұл препараттарды кезінде алған қыз балалар қазіргі таңда 21-23 жастағы қыздар болып, тұрмыстық жағдайға жетіп, тұрмыс құрып, қазіргі таңда атана аталды. Сондықтан қазіргі атаналар тарапынан бұл вакцина бедеулікке алып келеді деген күмәндеріне жоқ қылдырады. Өйткені сол кезде пилоттық жобада вакцина алған қыздар қазіргі таңда атана атанып, бала сүйіп, оларда мүлдем бедеулік деген әңгіме болмапты. Ешқандай жаңағы денсаулығына ешқандай нұқсан келтірілген жоқ. Сондықтан оның барлығы ғылыми зерттеулерден өткізіліп, дәлелденіп, біз үлкен бір сеніммен айтамыз оның жұмыс жасайтыны. Және мектеп қабырғаларында дәл осы вакцина туралы қыз балалармен сөйлесу, әңгімелесу жүре ме? Әрине, қазіргі таңда біз
бақты отбасы проект жобасында күнделікті екі ай бойы инстаграм парақшаларында тікел эфир жүргіземіз. Яғни біз Ақтөбе облысы бойынша 430 мектеп болса, оның барлығын екі айға бөліп қойып, күнделікті ата-аналармен осы именно адам папиллома вирусына қарсы жаңа вакцинация туралы үлкен бір әңгіме жүргіземіз, сұхбат жүргіземіз. Олар өз тарапынан сұрақтарын қойып жатады. Біз сонымен қатар қандай әсері бар, сонымен қатар гинекологиялық аурулар, өткен жас өспірімдер етек кір келіп атады, ол қанша күн болу керек, өткені кейбір қыз балаларда 7 күннен артық болып келіп жатырады, соның барлығын ата-аналарға түсіндіреміз. Сіз қыз балаңызбен дос ретінде әңгімелесіңіз, сырласыңыз, сұраңыз, мүмкін ол сізге айтуға ұялып жатырған шығар. Өткені 7 күннен артық етек кір келсе, бұл анемиялық келуі мүмкін, кейбір гинекологиялық мүмкін организмде ауытқулар болуы мүмкін, гормондық ауытқулар болуы мүмкін, немесе кейбір қыз балаларда 16 жасқа келсе де әлі етек кір келмеуі мүмкін. Сондықтан біз осы тарапына ата-аналарға қыз балаларындағы қандай жағдайға мән беру, олардың қандай темаға сұрақ қою, қандай жауап беру, қыз бала бір сұрақ қойса, сондықтан осы ата-аналарға осындай ақпарат беріліп тұрады күнделікті. Қазақша, орысша беру өте маңызды мәселе. Алғыс білдіреміз, алтын уақытыңызды келіп, дәл осындай маңызды сұхбат бергеніңізге. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар.